Еліміздің валюта нарығындағы доллар бағамы тұрақсыз болып сан құбылып тұр. Қазір доллар 500 теңгеге таяды. Мәселен, бүгін Алматы қаласындағы ақша айырбастау пункттерінде ақш валютасы 491-493 теңге аралығында саудаланып жатыр. Көк қағазының бұлайша құбылуына Америкадағы саяси науқанда айтарлықтай әсерін тигізді дейді экономистер. Сондай-ақ доллар бағамына мұнай бағасы, инфляция деңгейі мен импорт көлемінің артуы әсер етіп отыр. Ұлттық банктің мәліметінше қазан айында долларды сатып алу бойынша операциялардың көлемі қыркүйекпен салыстырғанда 17,2% артқан. Қазақстандық банктер ақш валютасын 16,5%-ке көп сатты. Өткен айда долларды сатып алу мен сатудың ең көп үлесі шетелдік банктермен операцияларға тиесілі болған. Ақш президентінің сайлауы бірден бір әсер етіп, ол волатильность дейді ғой, жаңағы ауытқушылыққа келіп отыр. Инвесторлардың барлығы әліптің артын бағып, не болады кінде осы уақытқа дейін күтті. Трамптың ары қарайғы болашақтағы саясатына байланысты, мына көршілес Украина мен Россияның арасындағы соғыстың қалай аяқталатындығы, жалғасатындығы, тағы да басқа, оның барлығы долларға әсерін етеді. Ұлттық валюта бағамының құбылуы халық тұрмысына қалай әсер етіп жатыр? Алматылықтардың пікірін білген едік. Үй жай алғанда көріп тұрым, үй салғандар да доллар көтерілді деп қосып қояды. Базар неге барсақ та айтады доллар көтерілді дейді. Ата-анамның жұмысына ол қатты әсер ететіндіктен. Күнде естіп отырамын ғой, мынаншаға көтеріпті, мынаншаға түсіпті деген сияқты. Доллар курсының көтерілгені барлық нәрселердің қымбаттауына әсер етеді.